Қазақстан халық ассамблеясы, Қазақстан республикасының мемлекеттік парламенттік органы, ассамблеяның өңірдегі ата қаруы еңбек соғысында маңызды рөл атқарады. Елдің бейбітшілігі мен татулығын қалап тұрған, кешірім өтінем, Қазақстан халық ассамблеясының. Қазақстан халық ассамблеясы, Қазақстан республикасының мемлекеттік парламенттік органы, ассамблеяның өңірдегі атқаруы еңбек соғысында маңызды рөл атқарады. Елдің бейбітшілігі мен татулығын қалап тұрған Қазақстан халық ассамблеясының маңызы мен қызметі қандай? Алдағы бейнематериалда. Айта кетсек, ассамблея Қазақстандағы тәуелсіз жүйелі әділеттік пен құқықтық және жариялық күштерді бекіту, еліміздің дамуы мен даму қауіпсіздігін қамтамасыз ету, мемлекеттік бақылаудың жүзеге асырылуы және парламенттік жүйелерді әзірлендіру үшін қызмет етеді. Халықтың бірлігін нығайту, ұлтаралық келісім мен жалпыұлттық бірлікті қамтамасыз ету, мемлекеттік саясатты әзірлеуге және оны жүзеге асыруда ассамблеяның маңызы өте құнды болып табылады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқы ассамблеясының сессиясында өз атап өткендей, бірлік мемлекеттілігіміздің ең басты тірегінің бірі, ал ассамблея ел іргесін бекітіп тұрған басты институт деп атап өткен болатын. Құрылғанына 29 жыл болған құрылым әрдайым іргелістерге, бастамаларға қолдау білдіріп келеді. Биылғы есепті кезеңде біздің өңірлік ассамблеяның бастамасымен түрлі форматта 406 шара өткізілді. Оған 37 мыңнан астам адам қамтылды, және оның ішінде қарап отырсақ, этно-мәдени бірлестіктердің тарапынан 212 шара, оған да 18 мыңға жуық адам тартылды. Қазақстан халқы ассамблеясындағы топтар қаржылық, экономикалық, ғылыми және саяси кезеңдердегі мәселелерді қарастыруға, талқылауға, тұрақты шешімдерді қабылдауға, мемлекеттік бақылауды жүргізуге ықпал ететін жетекші ерекшеліктері бар. Олардың басты міндеті Қазақстан республикасының парламенттік органдарымен мемлекеттік бақылаудың үйлесімін жүзеге асыруға көмектесу болып табылады. Тахмина Талипжан, Аслан Қожахметов, Әлімжан Ақбаев, 77 News.